Ел аймақтарында нан бағасы құбылып тұр. Екінші сұрыпта оннан жасалынатын ас атанасының бағасы кей өңірлерде 10-15 теңгеге қымбаттап кеткен. Мәселен, Ертіс өңірінде 500 граммдықтан 75-85 теңгеге, солтүстік Қазақстанда тіпті 91-ден 105 теңгеге дейін бірақ шарықтады. Мамандар баға өсімін шикізаттың қымбаттауымен байланыстырып отыр. Ертіс өңірде 17 наубайхана халыққа күнбегін нан тоқаш өнімдерін ұсынады. 500 граммдық формалы ас атасының бағасы 10 теңгеге бірақ қымбаттады. Қазіргі уақытта бір нан 85 теңгеден сатылуда. Біз енді пенсиядамыз, енді пенсияны қатты ақырын жеткіземіз ғой. Не болса да енді бар тамағымызды алып, ішеміз, керек нәрселерімізді енді. Мамандардың айтуынша, өнім бағасының өсуіне негізгі шикізат бірінші сұрыпты ұнның қымбаттауы себеп. Біршама уақыт бұрын келісі 73 теңгеден сатылғанын 80 теңгеге көтерілген. Бөлшек саудада нан бағасын ұстап тұру қиындау екенін түсінікті. Сондықтан әзірге баға 30 әлеуметтік дүкенде 85 теңгеден аспайды. Өзге сауда нүктелері нанды 90-95 теңгеден саудалауда. Сейчас вот меморандум заключили. Қазіргі уақытта әлеуметтік дүкендермен меморандумға отырдық. Бұл сауда нүктелері нанның бағасын 85 теңгеден асырмауға келісті. Енді ірі сауда желілерімен уағдаласпақпыз. Бұл өнім бағасын тұрақтандыруға бағытталған істер. Бүгінде қала тұрғындары бір тәулікте 65 мың бөлке нан тұтынады. Бұл қажеттіліктің 4-тен 1 бөлігін Павлодар нан тоқаш комбинаты өтейді. Кәсіпорын өкілдері өнімнің бағасын көтеруге мәжбүр, себебі шығынға бата берген. Если ситуация с поставкой муки. Соңғы үш аптада шикізат бағасы қымбаттай берді. Бағаны ұстап тұруға тырыстық, бірақ көпке созалмадық. Мәселен, қара бидай оны 27 теңгеге қымбаттады. Жағдай өзгермесе нанды 105 теңгеге көтереміз. Шенеуніктер бағаны реттейміз деп тырысқанмен астық өндірушілер әлемдік нарыққа тәуелді. Нарықта бидайдың үшінші сұрыбының бір тоннасы 55 мың теңгеден 65 мың теңгеге қымбаттаған. Это сегодня рыночная конъюнктура. Бұл нарықтың талабы. Біздің нарыққа қосымша астық керек. Біз ұн тарту кәсіпорындарымен серіктестік орнатуға дайынбыз. Келіссөзге де тарттық. Бірақ екінші тараптан қолдау жоқ. Аймақтық азық-түлік корпорациясы өкілдігі де осындай пікірде. Сонымен қатар шикізатты сатып алудың қызыған шағындағы баға өсімі себеп. Бүгінде қамбаларда өнім жоқ емес, бар. Павлодар облысының мемлекеттік қорында 31 мың тонна дән сақтаулы. Дегенмен, мына біз енді қазір уақытта 10 мың тоннадан екі облыс қосқанда 4,5 мың тонна ғана сатып алдық. 12,5 мың тоннасы мына Шығыс Қазақстанды, 2 мың тонна Павлодар. Павлодар облысына кішкене қиындау болды. Оның себебі вагондар жетіспей, сол экспортқа орын болмай қалды Павлодардың элеваторларының көбінесі. Вот сондықтан бір себебі, основной себебі сол болды. Нан бағасын тұрақтандырудың оңтайлы жолы әлеуметтік астық сатып алу, дейді мамандар. Мәселені шешу мақсатында алдағы уақытта 1000 тонна астық сатып алынбақ. Әзірге өнім қандай бағамен сатылып алынатыны белгісіз. Дәл осындай механизм 5 жыл бұрын қолданыста болған. Ақмарал Есімханова, Олжас Керейхан және Марат Игіліков, Хабар 24.